Енді ауа райынан құлағдар болыңыздар. Алдағы тәуліктерде еліміздің басым бөлігінде жауын шашын күтіледі. Тіпті көптеген жерде қар аралас жаңбыр жауып, соңы көктайғақ қаласуы мүмкін. Қазақстанның тек батыс өңірлерінде ғана күн ашық болады, синоптиктер. Ал еліміздің бас қаласы Астанада алдағы күндері желдің екпіні күшейіп, жауын шашын мол түседі. Республикамыздың солтүстік аймақтарына циклон әсер етуде, және де сол циклонмен байланысты атмосфералық фронттар шығыс бағытымен жылжуына байланысты алдағы үш тәулікте республикамыздың көптеген облыстарында жауын шашын шақырады, тұман, көктайғақ болады. Ал республикамыздың батыс аймақтарына келетін болсақ, бұл жаққа Ресейдің еуропалық территориясынан антициклон кірді, сол себептен алдағы екі тәулікте бұл аймақтарда жауын шашынсыз ауа райы күтілуде.